Саламатсыздар ма, құрметті достар? Мен сіздерге Жүсіп Зулейха отбасы хрестоматиясының жалғасын ұсынамын, яғни құл базарындағы сауда. Сонымен Жүсіпті базарға шығарады саудалауға. Біріншісі, әуелі көздері теңіздің ғажайып дүр гауһарын орнатқан шырақ сияқты. Тұрқына қарасаң, адам емес, аспанда самғайтын мінсіз бір пырақ сияқты. Бойы биік, тұлғасы тау тұрпатты, бәдені бәрі сәмбі талдай сымбатты. Жанарына қарасаң, көкірегіне құяды, ұлы құпиямен жұмбақты. Екіншісі, жүзіне Құдайым бүкіл нұрдың асылын құя салғандай, дүниедегі барлық көрік әсемдік пен сұлулық келбетіне ұя салғандай. Үшіншісі, білімі мен ғылымы да ажарына сай боп тұр, жас болса да ақылы асып, 70 тілде сайрап тұр. Сөйлеп кетсе елжіреп, тұла бойың балқиды, шырынды жұмсақ сөзінен көңілің тасып шалқиды, әр лебізінен тылсым бір құдіреттің лебі аңқиды. Төртіншісі, қайғыға батқан пендеге, азапта жатқан әмбеге шапақ атты, өзінен жәрдем сұраған, дәрмен тілеген жандарға шарапатты. Бесіншісі, қайсар жүрегі қорқуды білмейді, жер қайысқан қол келсе де абыржып үрейге кірмейді. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, қаһармандай жарақты, қаһарланса тамырымен жұлып алар дарақты. Алтыншысы, әр білегінде 40 кісінің қуаты бар, тәніне хақтың құйған сарқылмас суаты бар. Палуан болып топқа кірсе бәрінде жайпап шығады. 10 000 әскер келсе де көкті сүзген тас түлекті жайпап шығады. Жетіншісі, діні таза, жанатты, кісі баласына қылмаған еш қиянатты. Бір Құдайға иман келтіріп, ділінен рухтың ғажайып әуені шертілген. Қиссалар мен тәмсілдерді толғағанда, хан сарқыты сары балық ішкендей тамсанасың, қаламның құдіретіне көңілің еріп, жұмәлі ғаламға жар саласың. Сегізіншісі, аманатқа мүлдем қиянат қылмаған, айламен амал ойлап ешкімнің жолына тор құрмаған. Тоғызыншысы, пайғамбарлар нәсілінен, адамзаттың асылынан. Оныншысы, мінезі мен пейілі өте көркем, қай жерде өмір сүрсе, сол жер өркендеп жайнап шыға келер өлкең. Мұндай тамаша жаннан айрылып, өкініп қалмаңдар ертең, деп сөзін аяқтады. Мұндай сипатпен мақтауды естіген кезде ешкім шыдап тұра алмады. Әзіз, әй Мәлік, созбақтамай құнын айт, қанша сұрайсың, деді. Мәлік үлкен таразыны алып келді де бір шетіне Жүсіпті отырғызды. Сосын Жұмәлә жұртқа қарап, уа халайық, тараздың екінші басына мына құлдың салмағындай алтын берсеңдер болды, деді. Кезектің алдында тұрған бір жесір қатын, мен алам, деді де алтын салған қапшықтарын мықшыңдап таси бастады. Артта тұрған бай шонжарлар, әй Мәлік, бұл не, бізді мазақ қылғаның ба, деп шулап кетті. Жұрт дүрлігіп үлгермеді. 2 пұт алтын таразының бір басына қойылды. Бәрі ал кетті-ау, Жүсіп, кетті-ау, сатылып, деп армақтарын шайнай бастаған еді. Бірақ таразы былқ етпеді. Жүсіптің таразысы нық қозғалмай тұра берді. Жесір қатын таң қалды. Малайларына қарап, әй, нағып тұрсыңдар, тасыңдар ана 6 қап алтынды, деп айғай салды. Сәл кешіксем Жүсіпті басқа біреу сатып алар деп зәресі ұшып тұрды. 6 қап алтын және келді. Бұл жолы да еш өзгеріс болмады. Саудагер қатын сасайын деді. Қоймадағы 10 қап алтынды және әкеп қойғызды. Түк те өзгермеді. Мына кереметке бүкіл базар қайран қалды. Мәлік өзі де түк түсінбей, аузы ашылып қарап қапты. Ашуланған қатын түфу деп жерге бір түкірді де, қолын бір сілтеп кетіп қалды. Осылайша сауда кезегі айнала бастады. Мысырдың шұбар төс шонжарлары бүкіл байлығын әкеп таразыға қойғызды. Жүсіп сол күйі қимылдамады. Сандық алтынмен қап-қап күміс тау боп үйілді. Жарты күнде бітеді деген сауда бірнеше аптаға созылып, ақырында Әзізге де кезек келді-ау. Ол патша болмаса да, басқа елдің хандарынан артық тұрмаса кем тұрмайтын бас уәзір болатын. Мына кереметті көрген соң ол қайын атасынан көмек сұрады. Злейханың әкесі 1000 түйеге артылған гауһар мен інжу тастарды жіберді.
әзіздің құлдары тараздың екінші басына мұнша байлықты 3 күн 3 түн тоқтаусыз тасумен болды. Сонда да Жүсіп ауыр тартпады. Әзіз де Жүсіпті алудан күдерін үзіп кері қайтуға айналды. Сол сәтте Зылиха шошып кетіп таразының жанына қалай жетіп барғанын өзі де сезбей қалды. Далбасалап таразының бір басын өзі басты. Бұл әрекеті тіпті күлкілі көрінді. Ел қыран-топан күлкіге қарық болды. Сол кезде Зылиха ғашықтықтан жылап жіберді. Көзінен домаланған махаббаттың бір тамшысы таразы басына тамып түсті. Сол кезде ғана бір айдан бері былқ етпеген таразының Жүсіп жақ басы жерден бір қарыс көтерілді. Мұны көрген жұрт шу ете қалды. Зылиханың өзі де таң қалды. Үміт оты жарқ етті. Бірақ одан әрі көтерілмей таразы қатты да қалды. Сол кезде Әзіз де шыдап тұрмады. Ол: «Әй Мәлік, біздің байлық бір қарыс болсын көтерді ғой. Жігітке жомарттық жарасады деген. Бер енді Жүсіпті маған», деді алқынып. Мәлік Жүсіпке қарады. «Жүсіп, кеше маған Тәңірден хикметін үйрет деп едің. Міне саған нағыз сабақ. Енді қалғанын сыйға бер. Сөйт те бір Алланың жомарттық мінезін өз бойыңа жұқтыр, мырзалықты жаратушы иеңнен үйрен», деді. Бұл Мәлікке мықты сабақ болды. Бұрындары саудаға қатты болатын. Бір теңге үшін тартысып, саудаласып, ерегісіп, таң атқанша тұра беретін. Бірақ даңғойланып, мағынасыз қызыққа мал шашқанда алдынан жан салмайтын. Бүгін өмірінде бірінші рет мырзалық қылды. Ол: «Жарайды, дегенің болсын. Өзіңді көріп тұрсың, құлдың құны жоқ. Бірақ жетпеген ақысын бір Құдайдың разылығы үшін саған тегін сыйлаймын», деді. Осылайша сауда да аяқталды. Мәліктің көкірегі де кеңіп сала берді. Бүкіл Мысыр халқы бір ай аузын жаппай осы оқиғаны айтып жүрді. Зылиханың қайғысы. Жүсіпті сатып алып Әзіздің төбесі көкке жетті. Ол қазынасы қаңырап, бар байлығынан айырылып қалса да қайғырмады. Ең бастысы Зылиханың қалауы орындалды деп қуанды. Жүсіп олардың шаңырағына құт болып дарыды. Бірде перғауын мемлекеттік ең маңызды бір ісін Әзізге тапсырды. Ол перғауынның сенімін ақтады. Патша оған риза болып қазынадан мол тарту таралғы жіберді. Әзіз төрткүл дүниеге керуен жүргізіп саудасын қайтадан дөңгелетті. Ырзық несібесі молғайып, аз уақыттың ішінде мал дәулеті тағы да тасыды. Сол жылы 4 түлік малы егізден төлдеді. Егіні бітік шықты. Бір жылда 2 рет өнім алды. Осылайша байымаса кедейленген жоқ. Ол Жүсіпті бақыт құсына қабылдады. Енді одан айырылмау керек деп ойлады Әзіз. Сөйтті де ешкімге сенбей оны Зылиханың қамқорлығына берді. «Мына құлдың басынан бір тал шашы түспейтін болсын, барлық жағдайын жаса», деп бұйырды. Зылиха Жүсіпті үлдемен бүлдеге орады. Оған арнап 365 шапан тіктірді. Алтын жіппен зерленген түрлі түсті оқалы шапандар Жүсіпті тіптен құлпыртып жіберді. Күніне бір киген шапанын екінші рет кигізбеді. Мұндай сұлулық қор болады. Таңда киген киімді кешке кірге таста, сөйт те жаңасын ки. Саған тек сұлулық жарасады, деді Зылиха. Жүсіп: «Ей мейірімді Зылиха, патшада жоқ жағдай жасадың. Мен мұншама құрметпен ғиззатқа лайық емеспін. Мен бұлайша шалқып өмір сүруден ұяламын», деді. Зылиха: «Ей көзімнің қарашығы, саған дұрыстап қара», деп Әзіздің өзі бұйырған. Ол мына халіңді көрсе қуанары анық. Өзіңді осы үйдің баласындай сезін, деді. Зылиха Жүсіптің шашын тарап, алтын жіппен буып отыруды әдетке айналдырды. Бұрынғы ма, ғашығы қолына түскен соң жүрегіндегі ғашықтық оты лаулап жанды. Сүйіктісін бір сағат көрмесе, ішқұса боп өліп қала жаздайды. Әр демі Жүсіп деп шығатын. Құлағы керең боп қалған сияқты қасында адамның айтып жатқан сөзін шала-шарпы естиді. Кім не айтса да құлағына Жүсіп деген сөз болып жетеді. Бірақ қорлықтың көбесі ол емес еді. Ең ауыр тигені Жүсіп оған мүлде назар аудармады. Ол Зылихаға бар болғаны күтуші әйел деп қана қарады.
Зылиха болса қос жанары тұманданып, неше жерден оған ынтыға қарап, білегінен, мойнынан сипаса да, Жүсіптің жүрегімен бір Аллаға мінәжат етіп оқып, сабырлы қалыппен отыра берді. Ол Зылиханы сағынып іздемейтін, себебі Жүсіп айналасына көңіл көзімен зер салатын. Алыстағы тауға, аспандағы бұлтқа, көктегі айға, тұңғиықтағы жұлдызға, бақтағы гүлге, баудағы ағашқа, жердегі көгалға, хауыздағы суға назар салғанда олардың жаратылу хикметіне ой толғанатын. Бәрінің түпкі хикметі оған ұлық Алладан барлығы мен бірлігін ғана айшықтап тұратын. Есіл-дерті көңіл көзімен Алланың дидарын тамашалау болатын. Сондықтан да көз алдында қос жанары жәудіреп, қыпша безі қиылып, үзіліп кете жаздап үлбіреп тұрған Зылиханы байқамай отыра беретін. Зылиха оның нәпсісін қытықтау үшін Қытай мен Үндістаннан хош иісті неше түрлі әтір алдырып үстіне сеуіп алатын. Бұл да Жүсіпке әсер етпеді. Себебі Жүсіп Гүлзар бақтағы әдемі гүлдерді көп иіскейтін. Бір қызығы, әтірдің иісі нәпсіге желік бітірсе, гүлдің иісі Аллаға деген мейір махаббатын оятатын. Сондықтан да ол Гүлзар бақтан шықпайтын. Бір күні Зылиха Жүсіпті қолынан жетектеп бұтханаға алып келді. Төрде таудың жасынан жасалынған алып мүсін дөңкиіп қарап тұрды. Ол пұтқа қарап: «Уа, бізді жаратушы Құдайым, сәнәм, екі дүниеде саған адал қызмет қыламыз. Мына жұрттың көңілін маған аударуға көмектес. Сенен өткен құдірет, сенен асқан ұлық жаратушы жоқ бұл әлемде», деп жалбарына бастады. Сосын Жүсіпке қарап: «Сен де мінәжат ет», деп бұйырды. Жүсіп те қарап қалмады. Ол ұлық Алланың есімін еске алып, мақтап, пәктеп зікір айта бастады. Сол-ақ екен, тас мүсін теңселіп барып жерге басымен гүрс етіп құлады да шашылып кетті. Зылиханың зәресі ұшты, тілі көрмеліп: «Құдай құлап қалды», деді. Жүсіп сабырлы пішінде: «Тәңірісі сенің мына надан ісіңе қош емес, бұтты Алланың періштелері қиратты», деді. «Олай болса құдіретті Аллаңа айт, сәнәм Құдайыма қайтадан бүтіндесін. Ертең патша ағзам бұтқа келеді, мына сұмдықты көрсе қаһарланады, елге бәле келуі мүмкін», деп жылап жіберді. Оған Жүсіп жаны ашып кетті. Аллаға дұға жасады. Мейірімді иесі оның дұғасын қайтармады. Періштелер келді де қираған тасты жинап, кетігін келтіріп орнына қойды. Зылиха мұны көріп қайран қалды. Қараңғы көңіліне иманның дәні түсті. Сол сәтте санасына бір ұшқын жылт еткендей болды. Сәлден соң нәпсі оты қайтадан өршіді де иманның әлсіз жалынын өшіріп тастады. Осылайша күн соңынан күн, ай соңынан ай, жыл соңынан жыл өтіп жатты. Зылиханың ғашықтығы артпаса кеміген жоқ. Ас ішпей, ұйқы көрмей сарғайды. Зылиханың нұрлы жүзі гүлдей солды. Төсек тартып жатып қалды. Бір күні емшіні шақырды. Ол тамырын ұстап тұрып ғашық дертіне шалдыққанын түсінді. Емші: «Бұл дерттің дауасы жоқ, өйткені бұл тәннің емес, жанның дерті. Сарайда білмейтін бәлесі жоқ бір сайқал кемпір бар еді». Ол: «Әй ханым, саған не болған? Қатты жүдеп кетіпсің, дертіңді маған айтшы», деп сыр тартты. Зылиха сырын ақыры ашып: «Ей сайқал, білесің ғой менің дертімді, бірақ бұл сырқаттың емін адам түгіл пері де таба алмас», деді түтігіп. Кемпір: «Бұл жалғанда мен жазбайтын ауру жоқ айналайын, жаналғыш, Әзірейілдің өзі менен аулақ жүреді», деді қуланып. Зылиха: «Жарайды, айтайын, бірақ тіліңе ие боласың. Құпия елге тарайтын болса, тіліңе темір қыздырып басамын», деді қатуланып. Құрметті менің сүйікті оқырмандарым, осы оқиғаның жалғасын тыңдағыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, үпіл басып, пікір қалдыра кетулеріңізді өтінемін. Тыңдағандарыңызға рахмет.